дәл бүгінгі қоғамда мектептен үйіне жалғыз қайтып бара жатқан оқушы қызға қараңғы көшеде біреулер тап берсе, немесе жалғыз өз жолаушылап шыққан келіншектің купесіне біреулер басып кіріп, зорлық көрсетсе де, мейлі бұл екеуін қоя беріңізші, тіпті бесіктен бел шықпаған балаға өгей әкесі қол жұмсаса да, кінәлі кім? Сол адамның өзі деген бір жаман әдет пайда болыпты. Ассалаумағалейкум ағайын, ұлттық арнада тәлім тренд. Бүгінгі тақырыпты талқылап қозғау үшін студиямыздың қонақтарын таныстыра кетейін. Белгілі блогер әрі журналист Өркен Кенжебек және соңғы кездері қоғамда қорлық көрген жандардың жақтаушысына айналған. Солардың мәселесін айтып жүрген белгілі блогер, продюсер Перизат Мырзахмет қарындасымыз. Жалпы victim blaming деген бұл латын сөзден аударған кезде victim, яғни жәбір көруші, blaming оған кінә арту дейтін екі сөзден құрылады. Екі сөзден құрылғанмен бұл мағынаның астарында үлкен күрделі мәселелер жатыр. Сондықтан біз студиямызда көрермендер ортасында тұрған психологты шақырып алып, осы жайтпен бетпе-бет келіп жатқан оқиғалармен танысайық. Ортамызда Ұлмекен Сәндібекқызы. Ұлмекен, қош келдіңіз. Енді victim blaming туралы айтып жатырмыз, яғни жәбір көрушіні кінәлау дейтін ұғымды береді. Өзіңіз күнделікті кездесіп жүрген қандай оқиғаны бізбен бөлісуге келдіңіз? Осы психология саласында кеңес беріп жүргеніме 5 жыл уақыт болды. Осы уақытта маған жүгінушілердің саны өте көп, соның ішінде қыз келіншектер. Олардың басты проблемасы осы қазіргі таңдағы өте өзекті тақырып бұл зорлық-зомбылық, немесе тұрмыстық зорлық-зомбылық. Осы екеуінің арасында зардап шегіп жатқан сол біздің қаракөз қыздарымыз. Көбінесе менің байқайтыным, осы қолдаудан көбінесе адамдар қашатыны, ол өздеріне жауапкершілік алудан қашады. Мысалға, неліктен олар сол сәтте өздерінің басына туған проблеманы, мәселені шешудің орнына, оны жай ғана ысырып тастауды жөн көреді. Яғни ол адамды өзін кінәлауға алып келеді. Ал ол кінәлі сезінген адам, ол қолдау күтеді. Ортадан, қоғамнан қолдау күтеді. Бірақ енді әрбір адамда қателік болады ғой, ешқандай адам жаңағыдай бейкүнә болмайды. Әр адамда қателік болады, қателіктен кейін оны жөндеуге болады, оны үйретпейді де, бірден оны жаңағыдай қара жауып, солай өздерін шектеп тастайды, оқшаулап тастайды адамдарды. Сол сәттен бастап әйел адамда ары қарай қиындық туа бастайды. Жақсы. Біріккен ұлттар ұйымының әйелдер бөлімімен зорлыққа жол жоқ деген 16 күндік өткізген болатынбыз. Мен енді басында шет жағасын ғана білеміз ғой, мен ішіне кіріп статистиканы біліп жатқан жоқпын. Сол жаңағы жобаға кіргеннен кейін әртүрлі статистиканы көргеннен кейін мен жағам тұстадым, шын мәнінде жағам тұстадым. Жүрегім ауырды, біздің қара көздеріміз осынша надандыққа барып жатқанына жүрегім ауырды. Қарапайым статистика, қазіргі түрмеде отырған әйелдердің 68%-ы отбасындағы зорлық-зомбылыққа шыдай алмай, баласын қорғап, өзін қорғап, күйеуін байқамай өлтіріп алған адамдар екен. Әнекей. Ойлаңызшы, бір адамның есерлігінен, бір адамның ішіп келгенінен, жындылығынан қаншама адамның тағдыры бұзылды. Балалары жетім қалды, өзі түрмеде отыр, оның туған туысқандары жағы тік қарай алмайды елдің бетіне. Соның барлығына біздің жағына victim blaming деп жатырмыз ғой. Үндеме, әйелде кінәлі, әйелде кінәлі, сен аузыңды жапсаң, ол басылады деп, әптен жағы құрбандықтың өзін кінәлай бергендіктен осындай жағдайға жетіп отыр. Барлығымызға белгілі Тальго оқиғасы кезінде, сол жаңағы құрбан болған кісі айтты ғой, бапты жаңағы қылмыстық кодекстің 120-ші бабы, 2-ші бөлімі, 1-ші тармағына ауыстыруға өзім өтініш бердім. Қайдағы татыласу, қайдағы ақша? Ол баста бәрі зорлау туралы арызды ақша үшін жазды деп ойлады. Мен қаражатқа мұқтаж емеспін, пәтерім, көлігім бар, басшылық қызметте істеймін деп айтқан еді. Яғни көпшіліктің бір бөлігі мысалы осыны ақша үшін жасады, немесе белгілі бір дүниелер үшін жасады деген деп пікір болғаны жасырын емес. Енді оны өкінішке қарай сол сылтау бір жаппай көрініс тапты да, өздерінің келісімменен
жыныстық қатынасқа түсіп, одан кейін мені зорлады деп өзін ақтау үшін бе, жоқ, басқа адамды қаралау үшін бе, мүмкін сонда бір мысал болған шығар. Бірақ сол мысалды барлық құрбандыққа таңуға біздің қоғам неге барат, мен сол нәрсені түсінбеймін. Неге құрбандықтың бәрі кінәлі? Ол жерде тек қана әйел ғана емес, кез келген қыз бала болсын, ер адам болсын, ер адам таяқ жеп жатса да сөйтіп жатамыз. Ол өзі тиісті ғой барып деп айтамыз. Біз ақпаратты анықтамай бірден қыздың өзі кінәлі ғой деген сияқты пікірлер қалай тарқайды? Бұл постшындық дейміз ғой енді. Бұл кеселдің бізге қай кезде жабысқан білмедім. Мүмкін жаңағы отаршылдық кездегі бір-біріміздің үстінен домалақ арыз жазысқан кезден болды ма екен. Мен бір нәрсені айтып берейін. Мен бір құрбы қыз досым болды Тараздан. Дизайнер еді. Сонымен біраз уақыттан кейін хабарымыз үзіліп кеткен. Кейін бір қарасам, үш баласымен қалыпты, күйеуімді таппай жатырмын, үш жыл болды дейді. Сөйтсем жаңа күйеуі жұмыссыз жатқан, бір кезде айтқан, енді өзінше намысы ойынды, маған бір кредит алып берші, сен жұмыс істеп жатсың, мен жұмыссыз емін, мен кредит алмаймын. Сонымен 600 мың теңге кредит алып келген, кешке алып келген банктан, сөйтіп ана жігіттің күйеуінің қолына берген, үш баланың әкесінің қолына. Таңертең кеткен, мен кеттім, бір нәрсе істеймін, нәски сатып болсын, ұялып кеттім ғой деген, содан міне үш жыл болды дейді, жоқ дейді. Жоқ дегенде ол жолып кеткен жоқ, ол просто 600 мың теңгені пайда көріп, кәдімгі үш баласын қиып, әйелін қиып, қойында жатқан. Кәдімгідей әке ата анасына хабарласамын деді, балаңыз қайда, қайда әкелер баласыз деп жатыр, әкеміз қайда деді, білмейміз дейді, хотя біледі. Енді айтайын деп отырған осындай сұрақтық, осындай қоған бытыраңқылығы, осындай енді оның үстіне біздің қоғамда шыны керек, ана саясат Нұрбек ағамыз айтпақшы, бізде қатенің құны өте жоғарыда, бізде ешкім қателескісі келмейді. Қателеспе, қателессен өз қатен өзінде, мен сені танымаймын, сен мені таныма деген секілді. Бұл ұлттың психологиясына сіңіп кетті тіпті. Қазақ ұлтының бір жаңа қонақжайлық басқасы жақсы қасиеті болса, бұл жаман қасиет. Сондықтан да әрине осындай бағдарлама арқылы, осындай талқылаулар арқылы әр адамға осы сөз жету керек. Жалпы біз кейде бір мақтанбайтын нәрселермен мақтанамыз ғой. Мысалға, ой, қазақтың тойы төбелессіз бітсін бе деп мақтанамыз. Сөйтеміз ол біреулердің қасіреті, біреудің зардап шегіп жатады, бірақ соны біз сыртта еске алғанда қазақтың тойы төбелессіз болушы ма еді деп мақтанамыз. Бірақ сол төбелестің ортасында пышақ сенің балаңа салынса, сол мақтанатын нәрсе ме еді? Немесе енді қалай енді қызды алып қашу, ол да қазақтың дәстүрі деп айтқызғысы келеді. Ол қызды алып қашу деген нәрсенің арты зорлыққа тіптен бас жарылса бөрік ішінде, қол сынса жең ішінде дегендей тұрып кете беруі мүмкін. Кейде мынандай мысал келтіріледі менің алдымнан. Қаншалаған жеңгелеріңізді алып қашып келді, тұрып кетті ғой деп. Ең жаман вариантпенен адам соғысқа да үйренеді. Адам окопта жатып та ұйқысы қануы мүмкін. Егер оны біз ол үшін ақтамаймыз ғой. Сол сияқты енді алып қашып келгеннен кейін оның бойында құндылықтары бар, әке шешенің абыройы бар, ол адам өмір сүріп кетуі мүмкін. Бірақ та алып қашу, қызды ұрлау деген нәрсе ол жігіттің әлсіздігін, жігіттің шарасыздығын көрсетеді. Кейбір ауылдарда ол қандай жағдайда қыз ауырады, немесе оның бойында үлкен кемістігі бар, ол өзі бар, бір қыздың жүрегін қаратуға шамасы жоқ, осыларды әке шешесі сырттай келісіп, экономикалық тұрғыдан тиімді болу үшін сені мына жерден жеңгесі шығарып береді, сен мына ауылдың сыртынан алып кет деп, осылай алып қашқан сипат танытатын, ол тұрмысқа шыға алмай отырған қызбенен үйлене алмай отырған жігітті жолын тауып қосу үшін ғана болатын. Ал кейін біздің жігіттеріміздің бойында жігерсіздік, немесе жаңағы бойында қасиеті көрінбеген кезде, немесе кейбір қыздарымызға дұрыс жол көрсетіп тұрмысқа шығудан алдын ашпағандықтан өзінен өзі табиғи түрде осы бір жабайы нәрсе үрдіске айналып кетті. Бұл жаман нәрсені еш уақытта ақтауға болмайды. Ақтауға болмайды. Әлсіздік, бұл жігіттің әлсіздігі түптің түбінде келгенде қызды қорлыққа ұшырататын, ішінде арманын тұншықтыратын дүние. Мен енді менің оқырмандарым барлығы біледі, менің өзімді алып қашып кетті. Енді өзімнің танып жүрген адамым, бір ортада жүрген адам, менің бағыма орай жақсы жігіт кездесті. Мысалы, есерсоқ біреу кездессе, жаңағы көп жігіттер бар, ермек үшін алып қашатындар бар. Мынау әсіресе өкінішіме қарай оңтүстік Қазақстан облысында көп қыздар бар, маған жазатындар бар. Сосын бір бала кәдімгі интервью бергенде, шешемді 17 жасында мектеп бітірген кешінен алып қашып үйіне әкеп зорлап, аяғы ауыр болғаннан кейін анау әйел тастап кеткен. Ойлаңызшы, анау бала қазір
қоғамды жек көреді, қазақтың салт дәстүрін жек көреді. Сондай бір ақымақтық үшін бүкіл ұлтқа қара таңба болып отыр. Бұл бір жай ғана ұлттың бір соғыстан кейінгі кезеңдерінде бір қиналған әлеуметтік байланыстардың әлсіреген кезінде бір пайда болған шишка секілді бір үрдіс қана. Оны еш ақтауға болмайды. Мүлдем ақтауға. Бір ремарка болса өтейін, енді баяғыда білеміз ғой, Совет одағының кезінде сол бұзық көшелердің өзінде де қыз бен жігіт кетіп баратса, енді тиіспейік деген секілді бір мораль болатын, бір көшенің мораль болатын. Кейін сол мораль тіпті Совет одағы ешқандай батыстың ықпалынсыз ақ, шығыстың ықпалынсыз ақ, қыз үшін базар тетіп тұрсын ба деген секілді түсінікке үшін ауысты да, енді ол біздің Таразда болсын, басқа жақта болсын. Яғни қызға тауар, мал түрінде қарау. Жаңағы сіз айтып отырған 68% түрмеде отырған күйеуін өлтірген әйелдер, қаншама ұмытып қалдым мен, тұрмыстық зорлық зомбылықтың статистикасы осы бір құндылықтардың орнын алмастырғаннан шықты деп ойлаймын. Міне қаншама адам қыз өсіріп отыр, Перизат. Қаншама біздің көрермендеріміз қыз өсіріп отыр. Әркім өзінің қызын қолынан әдемілеп ұзатып салып, әкесі ақбатасын беріп, барған жерінде хабарын алып отырғысы келеді. Ал енді біздің жоқ, ана алып қашқаннан кейін де адам болып кетті ғой, алып қашқаннан кейін де тұрып кетті ғой деген нәрсе, ол деген сөз зорлап тастағаннан кейін де адам болып кетті ғой, немесе ұрлықпен де осы адамдар тамағын тауып жүр ғой деген сияқты нәрсе. Сондықтан біз қазақпыз. Қазақ бекзат халық болған. Қазақтың бекзаттығы сондай, ол қыз түгілі көшеде біреудің заты жатса, соны бейсауат алмаған. Ана жерде біреудің мал жайылып жүрсе, соны бейсауат қорасына кіргізіп алмаған. Біздің бекзаттығымыз, тазалығымыз, біздің мына ақсүйек қазақи тектілігіміздің өзі біреудің батасы менен, ақ жолы менен, ақ ниеті менен болуды әрдайым құптайтын болған. Енді қараңызшы, Перизат, жарайды, бұрын ата болды, әженің орны болды. Қоғамда бір қызды 40 үй боп қамқорлығын алатын. Әлгі қызды 40 үйден тыю деген сөздің мағынасы, тағы да қайталап айтамыз. 40 үй боп қызды шектеу емес, 40 үй боп қызды құқын шектеу емес, 40 үй боп қыздың бақытты болуына тілектес болу. 40 үй, яғни ана үйдің қызы бақытты болса екен, сол үйдің қызы шықпай жатыр ғой, біз бір құда баламызбен таныстырайықшы, немесе соның анасына барып айтайықшы, әй сен қызыңды қызмет деп, жұмыс деп, айлық деп ұстай берме, уақытында тұрмысқа шықсын деп айтшы дейік дегендей, 40 үй боп оған жанкүйер боп жүретін. Енді ол нәрсе әлсіреді. 40 үй боп бір үйдің қызына тілектес болмақ түгілі подъездегі 40 пәтер бір кім тұратынын білмейтін жағдайға келдік. Яғни қыздың қорлануы, аяқ асты болуы. Неге біз қыз деген сөзді бөліп айтып отырмыз? Еркектен гөрі еркек дегенмен қоғамға көшеге шыққан кезде оның бір қорғаныс сезімдері болады. Себебі ол еркек қой. Еркектің психологиясында бәрібір ол қай мың жылдан бері еркек аңға шыққан, еркек сапарға шыққан, еркек саудаға барған, еркек керуенмен жүрген. Ал әйел адам көбінде жылы жерде өзін күтіп, баласын бағып, жарын аялап отырғандықтан сыртта әйел адамға қауіп қатер көбірек болған. Сол себептен де біз әйел адам деген сөзді кішкене басымырақ айтып отқанымыз сол. Әйтпесе алдап еркекті де тұзағына түсіріп жатқан әйелдер бар. Бірақ біз жаңағы әйелді алып қашып жатқандар туралы басымырақ айтып жатқанымыз, біздің қоғамда өкінішке орай көбірек қыздар зардап шегіп жатыр. Оның ішінде қай қыздар? Шығыстық тәрбиеде, қазақи тәрбиеде қыздар көп зардап шегіп жатыр. Неге? Себебі бөтен мәдениеттегі бір қыз егер кішкентайынан көшенің тәрбиесінде дворда көрінген бір парктің ішінде өскен болса, ол қағылып соғылып әр түрлі зұлымдықты көріп бойжеткен кезінде ол көп нәрсені елемеуі мүмкін. Ал қазақтың қызын 17-18-ге дейін әке шешесі мәпелейді, туған туысқандарының қасында жүреді, да үлкен қалаға келген кезде бірден иммунитеті түсіп кетеді. Сөйтеді де қорлыққа, зорлыққа тезірек душар болып қалып жатқаны да содан деп есептеймін. Көп жағдайда иә. Осыдан сол жаңағы қыз алып қашу тақырыбына келсек, қайтадан қайтып оралсақ, осыдан 3-4 жыл бұрын болды, осы Фейсбукта сол мәселе талқыланды, басқа жерде ешқайда талқыланған жоқ, әдеттегідей жылы жауап қоя салды. 18 жастағы қыз Нұргүл ғой деймін, есімін ұмытпасам, осы Алматының бір жігіті алып қашқан, мына Алғабас ауданының бір үйіне апарған. Ана қыз қашам деп жүріп 12-ші этаждан секіріп кетіп мерт болды мысалы. Ақыры ішкім жаңағы анау туыстар айтты, ойбай бала өзі секіріп кетті, оған біздің ешқандай қарым қатынасымыз жоқ деп жаңағы жылы жауап қоя салды ол мәселені. Енді ойлаңызшы, бір үйдің үкілеп отырған үмітін үйіне апарып өлтіреді де, біз кінәлі емеспіз деп қолдарын тазалап жуып шыға келеді. И өздері айтады дейді, бұл қыз өз еркімен келді бұл үйге дейді.
өз еркімен келген адам 12-ші қабаттан секіріп кете ма мысалы? Соған мен сол кезде астында пікірлерін оқып отырып мен жүрегім ауырды. Қазір қыздардың өздері алып қашқанын қалап жолға шығып тұрады, талай қыздар біздің ауылда деп жазған жігіттер болды. Мен сол кезде айтамын, Құдай-ау, тіпті жолға шығып тұрса да сен үйтіп оның артынан қара күйелеп бүйтіп өсектеп отыратын Фейсбукта комментарий жазуға ғана өтірік жаза біледі көрдіңіз бе? Өтірік лепірме сөздерден сонда біздің ұлтымыз түзеле ме? Ол азаматтың болашағы түзеле ме? Мойнына бір адамның қанын жүктеп отыр, сіздер соны неге ойламайсыздар деген кезде бәрі жабылып әйтеуір мен Фейсбуктан сол үшін кетіп қалдым мен мысалы сондай нәрселер үшін. Иә, осы ойды статистикамен ақпаратпен тұздықтай отырайық. Жаңа айтты ғой, енді өз өзіне қол жұмсауға алып келеді кейбір жағдайда өзін кінәлау. InBusiness.kz сайтының ақпараты бойынша 2019 жылы елімізде 3805 адамның өмірмен өз еркімен қоштасқаны алға тартылады. Өте үлкен цифр. Нақты тіркелген ғана ақпарат. Көбінде тіркелгеннен кейін де ол алынып тасталуы мүмкін. Өзара келісіммен бұл суицид болған жоқ, немесе бұл 3805 деген бір ауыл қырылып қалды деген сөз. Бұл еш анау өз өзін өлтіруге тырысқандар есептемеңіз, бар ғой, құтқарып қалғандар, полиция құтқарып қалғандар бар ғой мысалы. Былай айтқан кезде трагедиялық цифрлар ғой, тіркелгені бұл. Бұның сыртында жаңағы осыған барамын деп жаңағы талпынғандар. Иә, талпынғандар бар, ойынан қайтқандар бар және басқалар бар деген сияқты. Енді осы victim blaming тақырыбын сәл басқа арнаға да бірақшы өркен. Мысалы, қазіргі уақытта мына өзінің ой пікірін айтып мемлекетке, қоғамға өзінің өкпе назын айтып жатқан көп бала ата-аналар, көп бала аналар бар. Олар да өзінің бір қажет дүниелерін айтып, шағым айтып, талап айтып шығады. Сол кезде белгілі бір азаматтар да оларды кінәлап жатады жаңағы. Баланы өздерің үшін тудыңдар ғой, немесе жаңағы бұндай мәселелерге ұшырасатындарыңды білген болсаңдар, неге олай болды деген сияқты. Осы қатарға жатқызуға бола ма негізі? Victim blaming-тің бір түр ретінде қарауға бола ма? Мен осы бір ток шоуға қатысқанда былай айтқан болатын да, мысалы үкімет үшін тудық, үкімет қайдан ақша істеңіз айтқанда, онда бір жасынан бастап үкіметке беріңдер детдомға, ақыры үкімет үшін туыпсыңдар. То есть адам бағана айтып отқан мәселе ғой. Өткенде Айна Досқызы мен Перизатпен бір сұхбат болғанда айтқанбыз, адам өзі қашан отбасы құратын, ол 30 жасында түсе ме, түсіне ме, 13 жасында түсіне ме, жауапкершілікті қай кезде түсінеді? Міне, семья құруға дайынмын, бала асырауға дайынмын, сол үшін лайықты табыс таба аламын деген жауапкершілік 100% түсінген кезде ғана. А бізде сол жауапкершілік түсінбей жатып, келмей жатып, жаңағы бала туу процесіне де отбасы биологиялық не ретінде қараймыз, болады ғой бір. Бұл жерде жаңағы биология емес, бұл жерде кәдімгі жауапкершілік 100% түсіну. Енді айтып отырмын, бұл жерде сұрақтың екі ұшы бар. Адамды сол ашынып отырған адамдардың да өзінің кінәсі бар 50%. Әрине енді соған солай ашындырып қойған, енді қазақта енді біз неміс емеспіз, жапон емеспіз, соның ата анасы, қауымы, туысқаны, руы бар ғой, қоршап тұрған эко жүйесі. Жақсы. Олар да кінәлі деп ойлаймын. Ұлмекен ханымды сөзге тартайықшы. Енді жаңа айттық қой, қызды алып қашу немесе өз өзіне қол жұмсау деген сияқты жалпы статистика деректерді айтып жатырмыз ғой. Сіздің өзіңіздің басыңызда кеңес берген сәтте осындай оқиғаларды қаншалықты жиі ұшырастырасыз? Осы алып қашу бойынша мысалға көптеп қыздар кездесіп жатады. Көбінесе енді шыда, сен үйден кеткеннен кейін болды сонда барып судай сіңіп тастай бату керексің деген қағида бар ғой мысалға қалыптасып қалған. Соған қарай ол өзіне ұнамайтын, мүлдем өзінің сөзі келіспейтін, өзінің психологиялық жағынан болсын, басқа жағынан да болсын өзіне мүлдем сәйкес келмейтін адаммен тұруға мәжбүр болады. Және ол адамнан бала сүйіп, оның қорлығына, оның өзіне деген қарым қатынасына шыдауға тура керек. Бірақ енді әйел адам қанша жерден дегенмен ол жерде шыдағанмен күндердің күнінде бәрібір ол шыдам бітеді. Одан кейін әйел адамдар уже шарасыздықтан кейде суицидқа барып жатады. Маған осы тәжірибемде үш әйел солай хабарласты, бірақ соңғы барлық мәселесін астарын ақтарғаннан кейін ол адамның өмірге деген кішкене болса да көзқарасы өзгеріп қазіргі сәтте екеуі сол отбасынан ажырасып біреуі әрі қарай отбасымен жалғастырды, өзінің күйеуімен тіл табыса алды. Ауыр соққыны көтере алмағандықтан әйел адамдар енді ол нәзік жандылар ғой, өзі оны келіп күнделік тұра бергеннен кейін, өйткені бұл жерде адамның жаңағыдай бір үйренгеннен кейін ол ет үйреніп кетеді ғой,
ол қалыпты жағдай деп ойлайды. Яғни құрбандық иесі ол қалыпты жағдай болғаннан кейін ол жылдап, айлап өте береді және туысқандарына, туыстарына оны көрсеткісі келмейді, білдіргісі келмейді. Одан кейін оны туыстары сыртта көргенде бақытты отбасы деп қарағанымен ол іште сол күйеуінен күнделікті зорлық-зомбылық алып, шыдап жүре береді. Менің уайымдайтыным адамдарға мейірімділік, махаббат жетіспейді деп ойлаймын. Өйткені әрбір адам тіпті жануарды көргеннің өзінде, даладан жануарды көргеннің өзінде оған жәбір көрсеткіміз келмейді. Неліктен өзіміздің жақындарымызға, мейлі ол қыз болсын, мейлі ол сіздің әйеліңіз болсын, ол не дегенмен нәзік жанды ғой, оған сыйластық көрсеткен дұрыс. Біз тіпті мына жануарларға қорлық көрсеткен оқиғаларды көрген кезде итбалық кінәлі, ит кінәлі деп айтпаймыз ғой. Оның қасында бұл азаматтар адам, кәдімгі конституциялық құқығы қорғалған біздің азаматтарымыз емес пе? Жалпы енді рахмет, Алмекен ханым атап өтті ғой, Перизат ханым. Жеке кеңес берушілер бар, психолог, практик мамандар бар. Ал мемлекет тарапынан қандай бір шаралар қажет немесе жетіспей жатыр? Қарашы, Перизат, емполар жұмыс жасап жатыр, аналар үй жұмыс жасап жатыр. Кейбір кәсіпкерлер де бұл мәселеге, рухани тұлғалар да өзінің әрекетін жасап жатыр. Мемлекет тарапынан не істелініп жатыр қазір? Мемлекет тарапынан әртүрлі аналар үйі, ұмытпасам, психологиялық көмек ашылған, әйелдерге, балаларға кез келген уақытта хабарласып, жаңағы телефонын ұмытып отырмын, арнайы телефондар бар, 150 ғой деймін ұмытпасам. Соған хабарласады да, өздерін жаңа басынан өткендерін айтады. Бірақ бұның барлығы уақытша шара. Аналар үйінде олар жарты жыл ғана өмір сүре алады. Аналар үйінде олар жаңағы оларды жұмыспен қамтамасыз етуге тырысады. Бірақ сол аналар үйінің мамандарымен сөйлескен кезде олар айтады, туыстары келеді соңынан міндетті түрде дейді. Сосын жаңағы енді бас көтеріп келатқан адамды қайтадан алып кетеді, қайтадан жаңағы ортаға апарып салады дейді. Вот сол нәрсені кішкене бір қайсымен реттестіріп, заң жүзінде ме, бірақ бізде өкінішке қарай қазақ қазір заңнан қорықпайтын болған, қазақ қазір сөзден қорқатын болған. Жұрт не айтады дейді, бірақ заңнан қорықпайды. Қазір заңды қаталдатты мысалы, 15 сутқа қамап тастайтын қылды, айыппұлды алып тастап, қазір кәдімгідей жұмысына дейін арыз жазатындай жағдайға жеткізді. Бірақ соның өзінде онымен тоқталып жатқан жоқ. Міне мынау айтып жатырмыз ғой, карантиннің кезінде 2 есеге ұлғайып кетті өкінішке қарай. Жаңағы адамдардың бет пердесі ашылып, карантиннің кезінде зорлық зомбылық 2 есе көбейді. Сол заңның қатайған кезінің өзінде ойлаңыз. Сондықтан бізде кішкене қоғамдық пікірменен баяғыдай ауылдың аталары бір ауыз сөзбен оң қабағының шытысуымен ғана шешілетін нәрселер еді ғой. Сол сияқты ауылдың ақсақалдары алдына айдап салып, қарағым мынауың болмайды деп елдің алдында болмасын, әйтеуір үйіне шақырбасын болсын, бір ақыл айтатындай жағдайға жеткізу керек сияқты. Дұрыс. Бүгін бір жаңа заманның реалыменен бетпе бет келіп жатқанымызды мойындағымыз келмейтін сияқты. Біз тез арада бұрындары 100 жылда болатын өзгерістер қазір 10 жылда болып кетіп жатыр. Бұрын 10 жылда болатын өзгерістер 1 жылда болып кетіп жатыр. Қазіргі кішкентай балалардың өзі смартфонды ашып шашқан кезде анау университет біткен адамдармен бірдей дәрежеде жұмыс жасайды. Бала басқа, жасөспірім басқа, ақ қабылдап жатқан ақпарат басқа. Әйелдердің қоғамдағы орны, еркектердің орны мүлдем басқа бір формаларға өтті. Біз осы шынайы жағдайлармен бетпе-бет келуді шындық деп есептемегендіктен де кейбір жағдайларды өзіміз қолдан күрделендіріп жатқан сияқтымыз. Себебі біз егер жаңа заманның жағдайына қарайтын болсақ, біз бір-бірімізді мүлдем кінәламас едік. Біз бір-бірімізді мүлдем кінәламас едік. Өйткені көптеген адамдармен сөйлескен кезде қарасаң, мен бұлай болатынын білмедім дейді артынан. Бұлай болатынын білгенде мен әйелім дұрмас едім, бұлай болатынын білгенде мен анама қатты сөйлемес едім деп жатады. Не айтасыз? Жалпы енді баяғыда қазақ батыр болған, қазақ жанағып, жеті атадан қыз алмаған деген секілді дүниелер, түсініктерді қазір қолданайын десек, қолданысқа келмейді де. Мысалы, бұрын неге жазадан қорықты? Өйткені өзі адам қазақ, тем более мына ортасымен өмір сүреміз ғой, руымен, ауылмен. Бұрын мысалы ең жазаны ауырғандай ауылдан аластатып жіберу, все қуып жібереді. Есектің жаңағы онымен бәрі кесіледі ғой. Есекке жаңағы теріс мінісіп деген секілді. Қараңызшы, сен бүкіл қауымнан ажыратып, тамырын жұлып лақтыра салады да, арамшөп секілді. Әрине заңда кіреміз, басқадан сені сол жазадан қорғасың. Қазір қайда ол? Рулық құрылыста емеспіз, тайпалық бір қауыммен ауыл, Астанада бір Қоңыраттың ауданы, Керейдің ауданында отырған жоқпыз ғой. Қазір бәрі араласып кеткен, бәрі жеке дара. Сондықтан ол бұрынғы механизмдер өтпейді, бірақ жанасын ойлап таппай бір өліара кезеңде тұрмыз да. Ата-ана мен баланың арасындағы барьерді жою, осы бір ағайынгершілік, бауырмашылықты бір болады ғой, бірін біріне бүкпесіз сырайту. Қазір менің қолым осылай тұрса да, Перизаттың қолы былай тұрса да, біздің тағы бір қолымыз көрінбейтін ол былай деп тұр да.
Айналай, мен тындаш, менде де проблема бар, өркенде де бар, Мухаммеджанада да бар, Перизатта да бар. Сол секілді айналамызға емес, вот, бауырымызға, досымызға, баламызға қарап, сырым біліп, ана баяды дос деген банальді анықтамасы бар еді, дос деген сұратпай сен проблеманы білуші деген бір керемет анықтамасы бар ба, типа, сұратпай сен мәселенді білуші. Қарыз екен, мей, маған ақша бер деп айтпай жатып, ақша жоқ екен білуші деген секілді. Біз сондай бір қазақ бұрын айтып жатқа сезімтал, ментальный бір көңіл күйіне қарап, көзін жанарында мұнына қарап бір білуші деп қайдағы? Ол ондай сезімталдықтан кеттік, ең болмаса грубо әңгімесін тыңдап, сырымен бөлісіп, осы бір етене жақын қарым-қатынасты дамытсақ қана, енді жаңа үкіметі бар, басқасы бар, шаруасын істеп жатыр, біздің қолдан келері осы деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Бізде сенім телефондар жұмыс істейді. Еліміз бойынша жалпы осы уақытқа дейін екі негізгі нөмір бар. Біреуі 150, біреуі 111. 111 нөмірі бұл тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты сенім телефоны. Сондықтан қандай да бір осындай жағдай болса, 111 телефонына тегін хабарласып кеңес алуға болады. Victim blaming деп біз үлкен бір жараның аузын ашып отырмыз. Осы жерде бір 2-3 дүниені баса асын сызып айтып кетуіміз керек. Мен жастау кезімде шында да бұлай ойлайтынмын. Құнажың көзін сүзбесе, бұқа бұйдасын үзбейді деген мақалды көп қолданатынмын. Себебі ойлайтынмын, қыздар өзі қылымсымаса, жігіттер оларға жаман ойын жүзеге асырмайды деген оймен жүретінмін. Сөйтсек, бұл жерде мынандай бір аса маңызды нәрсе бар екен. Ол не нәрсе? Бұрын қазақтың қызының төңірегінде қамқор адам көп болған. Оның ағасы, ауылдасы, көршісі, інісі, бауыры, әкесі, жездесіндей баршасы қазақ қызын қамқорлығына алып жүргендіктен, қазақ қызы қылымсып жатса, қазақ қызы етегін ашып жатса, қазақ қызы қандай да бір тана боп көзін сүзіп жатса, шынында да оның ар жағында бір вызып жататын. Соншама адам қамқор боп алақанына салып жүрген кезде, бір шектен шыққан адам болмаса, көзін сүзіп, өзге адамның нәпсісін қоздырмайтын. Сондықтан қазақ ол кезде құнажың көзін сүзбесе, бұқа бұйдасын үзбейді деп айтқан болған. Бұл мақалдың уақыты өзгерді деп ойлаймын. Неге? Қазір қыз балаға қамқор боп, оны еркелетіп, еркектен алатын қамқорлық элементтерін беріп отырған адам жоқ қоғамда. Әкесі өз басымен қайғы боп жүр, анасы онымен сырласпайды, құрбыларының тәжірибесі жоқ, университеттегілер мен мектептегілер ондай міндетті мойнына алмайды. Сондықтан қыз бала өзімен өзі мына ғаламда жалғыз қалып отыр. Ал жалғыз қоғамда жалғыз қалып отырған қыз ормандағы адасқан лақ секілді бір әлсіз, әлжуаз, қорғансыз халде. Сондықтан еркектер, баяғы қазақтың құнажын көзін сүзбесе, бұқа бұйдасын үзбейді деген ескі мақалына сүйеніп, қазіргі уақыттағы қорғансыз, әлсіз қыздарды басын бауымыз керек. Қазір қыздарды еркек боп біз қорғамасақ, оны басқа ешкім қорғамайтында анық көзін жетіп отыр. Мінекей, Перизат, менің айтқым келген мағынаны түсіндіңіз ғой? Яғни бұл менің қазақи, консерваторлық, кәдімгі дәстүрлі көзқарасым. Осы жерде отырған бәрі сізде отбасылық құндылықты, қыздың арын, ұлдың абыройын ойлайтын кәдімгі қазақи консерватор адамсыз. Енді осы жерде менің сөзіммен келісесіз бе? Келісем, әрине. Біз қоғамдағы мәселенің түйткіліне кеп тірелдік. Яғни қыздың жалаңаш болғандығы, немесе баланың бір ұл баланың бір маньяктың көзі түсетін аумақта жүргендігі ол оның зорлануына, ол оның қиянат көруіне себеп емес. Неге? Әлем, әлем тапырақ бір-бірімен араласып кетті. Бұрынғыдай қыз баланы бір ауылдың ішінде ағайын боп отырған 30 үй өсіріп, тәрбиелеп, сол жерден ұзатып шығарып отырған жоқ. Қыз бала әке-шешесінің қамқорлығынан 16-17 жасында шығып, үлкен қалаға еркек пен әйел сапырлысып жатқан бөтен ортаға кеп түсіп жатыр. Міне осы бөтен ортада біз бір-бірімізді кінәләп, немесе әлсіздігімізді пайдалануға емес, керісінше оған қамқор көзбен қарауға тырыспасақ, онда бұл қасіреттер көбеймесе азаймайды. Біз онда ұлт ретінде, қауым ретінде, осы мемлекет құрап отырған негізгі ұлт ретінде мықтылығымызды дәлелдей алмаймыз. Себебі бұрын жігіттің абыройы немен өлшенген? Жігіттің абыройы ауылындағы қыздың арымен өлшенген. Біз енді осы бүгінгі талқымызда негізінен әйелдерге қатысты victim blaming туралы айтып жатырмыз. Бірақ негізгі victim blamingтің тағы бір объектісі, субъектісі бұл балалар. Осы Біріккен ұлттар ұйымының ЮНИСЕФ қорының соңғы ақпараты бойынша, мына пандемия уақытында әлем бойынша балаларға қатысты зорлық-зомбылық
өте қатты өсіп кеткен екен. Өркен мырза, енді осы жерде айтайықшы, мына балаларға қатысты болған осындай жаңағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа төтеп бере алатын қандай иммунитеттер керек бізге? Не істей аламыз? Заң тұрғысынан бәрі бар секілді былай, бір қараған кезде. Енді МПОсы бар, басқасы бар. Тағы да сол ата-ана мен баланың арасындағы қарым-қатынасты ойлаймын. Мен былай жанама мысал келтірейін, бағана біз суицид тақырыбын былай шола кеттік, сол кезде Саясат Нұрбек деген ағамыздың бір келтіретін теориясы бар. Осы біздер дейді, баланы бағудан ойлаймыз ғой, тамағын тауып берсе, киімін тауып берсе, менен ешнәрсе сұрама, сабағыңды оқы, сен міндетін бес алып, қызыл диплом алып, грантқа түсу деген секілді. Сондай бір мынау болады ғой, пышақты қайраған кезде қатты қайрап жіберсек, жақсы ниетпен қараймыз ғой, жүз үшісіне, бірақ қатты қайрап жіберсек, жүзі кетіп қалады ғой, одан кейін жарамай қалады пышағы. Сол секілді балаларымызды да біз тым қатты қайраймыз дейді да жаңағы, осыдан грантқа түспесең, осы сен пәле болдың осы дегенде, осы сен үшін ақ деген күндіз үйдің бетін көрмейміз жаңағы. Сондай қайраумен өскен бала, олар мысалы суицид жасаған кезде ол намыссыздар өліп жатқан жоқ, ақымақтар өліп жатқан жоқ, мен сәл дөрек айтып отырмын, керісінше ұяттылығынан, керісінше намыстылығынан өліп жатыр. Ол қандай? 11 жыл бойы, саналы ғұмыр бойы осы сен бала, осыдан түспесең, осы саған осы тегі, осы деп келген бала енді жаңағы 10 бал жетпей қалған кезде, 15 бал жетпей қалған кезде құрсын, енді әке шешеме қай бетіммен барамын деген. Енді Астанада бар жаңағы неше түрлі үй, не сырты қоршалмаған үйлердің үстінен барып жерге жалп етіп өліп жатыр да мысалы. Сол кезде ата-аналардың тәрбиесінде ультиматум да бізде. Осыдан бармасаң деген секілді, осыдан болмаса болды деген секілді. Жоқ, олай емес қой. Түспей қалсаң екінші жол бар, шаханым секілді 5 жылдан кейін түсесің кейін, или басқа секілді, басқа ПТУ-ға түсесің, или кәсіпке барасың, Макдоналдс-та официант болсың деген секілді. Шетелде де бар ғой, ГАПИА деген мысалы, бірден мектептен кейін университетке түсе салмайды, біздегі секілді 2 жыл әлем аралайды, волонтер болады, мысықтарға питомникке барады деген секілді. Өркен, қарашы, сенің мысалыңа қосымша, бала оқуға түскенде ғана емес, бала кез келген бір қателік жасаған кезде, бірдеңені бүлдірген кезде, бір мысалға өзімнің де ұлым бір күні қарасам, мұғаліміз звондайды, айтады, сабақта жоқ, балаңыз бір-екі күн болды дейді. Анасынан сұрасам, анасы білмейді, мен білмеймін, сосын барып достарынан сұрасақ, компьютерный клубта ойнап жатыр екен. Сосын бірден айттым, бірден бас салып ұрыспа, бері қарай алып шығып барып кейін оны басқа жолмен деп сосын барып баланы анасын жібердім өйткені мен барсам шошып қалуы мүмкін анасы барса жаңағы қызарып компьютердің алдында компьютерный клубта мектептің қасында ойнап отыр сосын анасын көрді анасы сөйлемеген күйде үйге алып келді сосын мен оны естімеген халде жаңағы баланы күліп ойнап жүр паркке қыдырайық деп паркке апарып мороженое жегіз балам аң таң мен болсам страшный нәрсе бүлдірдім мектепке бармай қойдым компьютерный клубқа отырып алдым бірақ маған әкем қыдыртып маған балмұздақ әперіп жүр деп сосын маған деген махаббаты оянып мен түсінеді деген халге кірген кезде ғана барып балама айтып түсіндірген кезде балам одан кейін мінекей қазір 5 жыл өтіп кетті қайтадан ондай қылыққа барған жоқ былай қарасаң біз болайын деп тұрған баланы кейде өзіміз бір аса жүк салып жіберіп кінәлап оны жығылғанға жұдырық қылып ауыр сөздер айтуменен ары қарай үгітіп жіберетін сияқтымыз ол тұрып кетейін деп жатқан адамды үгітіп жібереміз сондықтан қазақтың баласында көбінде жаңағы қызым саған айтам келінім сен тыңда деген не ол келін ол сырттан келген үрейленіп үпілдеп тұрған адам мына үйдің ішінде жаған ба жақпай қалам ба деп сол кезде әй келін десең ол сөз 10 есе боп оған әсер етеді ал енді қызым негізі ананы бүйте салшы десең ол келінге айтылған сөз келін оны жеңіл қабылдап өзі сол істеп кетеді қазақта бұл даналық болған балаға байланысты да әйелге байланысты да келінге байланысты да біз бұл дүниені соңғы уақыттарда осы әсіресе қатты осы жағдайға душар болдық бір нәрсені айтып өтейік енді кінәласу осы кінәласудың себебінен бір бірін түсінетін адамның жоқтығының себебінен адамдар тақыр жерде тайып жығылып бір кішкентай болмайтын кедергіден кетіліп жатыр қазіргі уақытта бір үлкен кешегі үлкен соғыстар болған жаугершілік болған заманда да адамдардың жігеріменен өзін өзі сақтауы мұндай емес еді аталарымыз ойлаңызшы ауылды кеп жау шабатта әйелдердің барлығын күңдікке алып кетеді анасын алып кетті әйелін алып кетті қарындасын алып кетті бір ауылдың сөйтіп оны ана жақта құлдықта ұстады кейін бірнеше жылдан кейін әлгі біз көшпенділерде немесе мың бала жау жүректе көріп отырмыз ғой сол жерде бірнеше уақыттан кейін әскердің басын құрап қайда барады ана біреу әйел қып отырған біреу күң қып отырған қызды әйелді барып қайтадан алып келеді ол анасы мына үйге қайтадан ана болу керек ол мына әйел мына үйге келіп бала туу керек мына қыз осы жерден қайтадан ұзатылу керек бұл не деген жүйке
бұл не деген сабырлық, бұл не деген бір-бірін түсіну, бұл не деген адамгершіліктің ең биік үлгісі. Біз қазіргі уақытта бір адам сәл сүрініп кетсе, бір адам сәл ғана сүрініп кетсе, өзіміз жығылып атып, оны күндейміз. Немесе бір адам бір қателікке душар боп қалса, өмірде міні жоқ адам сияқты соның желкесіне отырып, төбесінен тоқылдатамыз. Міне осының себебінен ажырасу көп, ағайындардың арасы ажырап жатыр. Ең жаман нәрсе не? Қауымменен мемлекеттің, мына бұқараменен биліктің арасы бір-бірін атарға оғы жоқ жағдайға душар боп жатыр. Себебі бір-бірімізді түсінгіміз келмейді, бір-бірімізді кешірмейміз. Осы жерде тағы бір фактын айтайын. Міне қазан айының басында әлеуметтік желіге кең таралған тағы бір оқиға болды. Бұл Түркістан облысында өзінің әйелі мен балаларын ұрған мас болған әке туралы. Сол кезде мына әйелі айтып жатыр. Осындай оқиға болған кезде біз бұған дейін екі мәрте өтініш арыз жазғанбыз тиісті қорғау органдарына. Бірақ тиісті деңгейде көңіл бөлінген жоқ. Осы уақытқа дейін мысалы 1332 арыз болса, зорлау басқа да 121 бап бойынша. Сол кезде олардың тек қана 451-і ғана сотқа жеткенде қалғандары қараусыз қалған. Қалай ойлайсыздар? Мына заңдық жалпы нормалар бар, бірақ орындалу механизміне бір өзгерістер керек сияқты. Ол бағанадан бері айтып отырғам сол ғой, менің қоғамның өзі ақтайды сол нәрсені. Мысалы менің мынандай бір жақтырмайтын нәрселерім бар. Ауыл аймақта бір той томалаққа барып басаң айтады, ой бәленің баласы бір адамды өлтіріп апты, байқамай мастықпен жастықпенен соны бір 100 жылқы беріп шығарып алдық дегенді мақтан қылып айтады. Соны бір елден озушылық... Басында не болмайды дегенде ма? Иә, сондай ғой, ер жігіттің жаңағы басына нелер келіп не кетпес, біз оны түрмеден шығарып алдық дегенді мақтан қылып айтады. Сол жаңағыдай істің барып тұрған жерінің өзінде тіпті сол мен алып қашып кеткеннен кейін менің сіңілім полицияға хабарласып осылай алып қашып кетті деген кезде, ей жарайды бақытты болсын деген. Ей жарайды бақытты болсын деген. Көрдіңіз бе, ол біліп тұрған жоқ, мен еркіммен бара жатырмын ба, мені зорлықпен апыр, оны сұрап жатқан жоқ. Ей жарайды бақытты болсын. Тура солайынан барлығы да жаңағы, әсіресе бұның барлығы мынау ауыл аймақтарда болады, аудан орталықтарында болады бұл нәрсенің барлығы. Өйткені полицияда отырған, полицияның айналасында жүргендердің барлығы бір-біріне жақын, туыс. Сондықтан ол өзінің бауыры әйелін ұрып жатқанын көреді, ол оның үстінен ешқашан іс қозғамайды. Соны қорғап қалу, ол бір өзімнің туыстарымды қорғап қалу, мен жаңағыдай осындай жағдайымды пайдаланып қорғап қалдым, намысымды қорғадым деген бір жалған намысқа береді, бой алдырады да. Сол өкінішті нәрсе. Бізде жаңағы victim blaming-тің барлығы осыдан шығып жатыр. Мынандай нәрседе осыдан ұмытпасам тағы да 2 жыл бұрын Абай сол оңтүстік Қазақстан облысында Абай деген ауылда баланы зорлады. Мектептің оқушылары бірінші сыныптың оқушысын зорлап у-шу болды. Сонда өкінішке қарай, менің өкінішіме қарай сол кезде орыс тілді блогерлар жазды осы нәрсенің барлығын. Мен қазақ тілді блогерларға осы Ақтөбедегі жағдайдан кейін қазақ блогерларға жазсам, сіздер неге осын жазбайсыздар десем, ондай нәрсе болып тұрады ғой, енді ондай нәрсе барлық ұлттың басында бар ғой деген нәрсені айтады. Но астарын түсіну керек. Астарын мынандай нәрсені түсіну керек. Қараңыздар, жаңағы орыс тілді блогерлар қазақтың балалары осындай нәрсе жазып жатыр, қазақты неге қорғамайсың деп қазаққа бір жанашырлық танытқаннан қазақтың бас жастары бізге сол мынау батыс қана, орыс тілді мәдениет қана бізге жанашыр екен, адам құқығын солар ғана біледі екен деп өкінішке қарай сондай бір жалған ақпарат алып жатыр. Мынау Ақтөбедегі оқиғадан кейін мен Өркен, міне біледі, Өркенге жаздым, Марғұлан Сейсенбайға жаздым. Аға, жазыңыздаршы, Құдай үшін қорғаңыздаршы қазақтың қызын. Сіздер қорғамаңыздар, еркектер қорғамаса біздің ана бес қатынның шапылдағанына ешкім тыңдамайды. Сіздер айтыңыздар, сіздер жазыңыздар, сонда бар еркектер тоқтайды деген кезде Өркен ғана жазды, Бақытжан ғана жазды, басқа ешкім жазған кезек жазған жоқ. Мен айтып отырғаным, бұл жерде біз ұлттың өзін бірыңғай ұлттық комплекске тығып жатырмыз кәдімгі. Дұрыс айтасыз. Өзінен өзі ұялып, қазақы нәрсенің бәрі жаман, қазақы туыстық қарым-қатынастың бәрі жаман, қазақы мынау бауырластықтың бәрі жаман, қазақ өзін өзі қорғамайды деген ұғымға жастарды қазір әкеп жатырмыз. Әнекей. Осының барлығы міне біздің болашағымызға қазір міне балта шауып жатырмыз сол жалған намыстың кесірінен. Сол victim blaming ұлт деңгейіне көтеріліп кеткен сияқты ғой. Кейде біз өзіміздегі бір кемшіліктерді енді қазақпыз ғой деген сияқты ақтап, немесе кінәлай салатын бір жағдайға да кеткен сияқты. Біз бүгін көпшілік мән бере бермейтін, бірақ өте нәзік, бірақ өте үлкен мәселені қозғадық. Ол адам тағдыры. Мейлі ол
педофилден қорлық көрген бала болсын, мейлі ол кешқұрым қараңғы көшемен қайтып келе жатып, тасадан тап берген әлдегімнен жәбір көрген қарагөз қарындасымыз болсын, мейлі ол өзі бір кездері етегінен ұстаған жарынан таяқ жеген келіншек болсын, мейлі ол төбелескен екі адамды ажыратам деп өз ұсталып қалған жігіт болсын, тағысын тағы. Оның бәрі адам, оның бәрінің қисар ортақ нүктесі тағдыр. Біз бір нәрсені мойындауымыз керек. Ол зорлықтың аты зорлық. Біз оны бір ауыздан мойындауға тиіспіз. Зорлықтың ешбір түрі ақталмайды. Мына қыз қысқа кигенде зорланды, демек оның зорлануы әділетті. Ал мына қыз ұзын кигенде зорланды, демек әділетсіз деген түсінікке жол бермеу керек. Себебі зорлық әділетті және әділетсіз деп бөлінбейді. Себебі қоғам боп, қорғансызға пана бола алмасақ, жетімнің басынан сипап, жесірдің көз жасын сүрте алмасақ, бізге сын. Аман болыңыздар, ел аман, жұрт тыныш болсын.